Армысыздар, эфирде Әлеует бағдарламасы, студияда Раухан Тоғынбаева. Біз өткен шығарылымызда Бәйтерек холдингі мен Қытай банкінің инвестициялық жобаларды бірлесіп жүзеге асыратын туралы айтқан болатынбыз. Еліміздің үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында қытайлық тарап 5 миллиард доллар қаржы салуға ниет білдірді. Мұндай тиімді әріптестіктің жай жапсарын Бәйтерек холдингінің өкілі біздің бағдарламаға берген сұхбатында толығырақ айтып берген болатын. Это будет долгосрочное финансирование. Бұл жеңілдікті мөлшерлемемен ұзақ мерзімді қаржыландыру болмақ. Индустриалды мемлекеттік даму институттарының қаржысын қажет ететін ірі жобаларға ұзақ қаражат пен төмен пайыздық мөлшерлеме ауадай қажет. Қарапайым екінші деңгейлі банктер индустриалды жобаларды қаржыландыруды аса қаламайды. Себебі ондай жобалар өзін-өзі ұзақ уақытта ақтайды. Бұл тұрғыда мемлекеттік даму институттары ірі инфрақұрылымдық жобаларға басымдық берулері қажет. Біз дәл осылай жасап жатырмызда. Бұл стратегиялық маңызға ие тапсырма. Мысалға, бір жоба 10 жыл жүзеге асырылатын болса, яғни қаржыландыруда сол мерзімге сәйкес болуы керек. Несиенің мұндай түрлері көбіне ұзақ мерзімге ашылады. Атап айтқанда 30 жылға. Холдингтегілер ұшақты келісімді атап өтті. Қытай банкі 5 миллиардты еліміздің индустриалды жобаларына бағыттайды. Құжат аясында бірлесіп инвестициялау мен инфрақұрылымдық қорлардың жеке акционерлік капиталына да қатысу қарастырылған. Келісілген құжат аясында өнеркәсіптік және инновациялық даму, ақпараттық технологиялар, орта және шағын кәсіпкерлікті дамыту, ауыл шаруашылығы мен тағы басқа салалар бойынша әріптестік орнатылу көзделген. Қазір Қытаймен жуық арада іске асырылатын бас аяғы 45 жоба анықталды. Что касается второго соглашения, екінші келісімге келер болсақ, ол Қытайдың CITIC тобымен жасалды. Қазақстандық Қытайлық тарап бірлесіп инфрақұрылымдық жобалар қорын қаржыландырады. Аталған қор ел ішінде де, Қытай аумағындағы да жобалармен жұмыс істейтін болады. Қаржыландыру 50-50 ережесімен жүзеге асады. 45 жоба ұсынып отыр. Бүгінде екінші тарап, екінші келісім біздің еншілес құрылымымыз Қазақстанның даму банкі мен Қытайдың мемлекеттік даму банкі арасында жасалды. Аталмыш келісім бойынша екі ел аумағында орналасқан жобалар бірдей жүзеге асырылады. Бұл келісім аясында Алматы облысындағы жел энергетикалық станциясы жобасы бірлесіп қаржыландыру көзделген. Бүгінде ұсынылып отырған жобалар туралы нақты бірдеңе айтуға болмайды. Өйткені әр жоба жеке-жеке талқыланып, егжей-тегжейлі зерттеледі. Бір анығы, бұлар ұзақ мерзім бойы жеңілдікпен, төмен пайызбен қаржыландырылатын жобалар болады. Бұндай ірі жобалар ұзақ мерзімді қаржыландыру мен төмен пайызды қажет етеді. Аталған қаражат тікелей инвестиция ретінде де, несие ретінде де пайдаланылатын болады. Аспан асты елінің инвесторлары қаражатты тиімді шарттармен ұсынып отыр. Индустриалды жобалардың шығындары ұзақ уақытта ақталатынын ескерсек, мөлшерлемелердің төмен болуы аса маңызды. Это проекты. Бұл Қазақстан Республикасы территориясында жүзеге асатын жобалар. Алайда Қытай инвесторлары, Қытай мердігерлері, сонымен қатар бұл өндіріс орындарына Қытайдың құрылғылары орналастырылады. Бұл тұрғыда біз Қазақстан аумағында сондай өндіріс орындарының, фабрикалардың көптеп тұрғызылғанын қалап отырмыз. Себебі құрылғыны жеткізу мен қаржыландыру қытайлық тараптан болмақ. Бұл индустриалдық инновациялық жобада көзделген мақсаттардың орындалуына септігін тигізеді. Яғни елімізде өндірістің дамуына игі әсер береді. Ел экономикасының оң жолмен дамуы. Екі ел арасында жүзеге асырылатын бұл жобалар Қазақстанның ғана емес, сондай-ақ Қытайдың да экономикасының дамуына бір серпіліс берері сөзсіз. Аталмыш келісім аясында қос мемлекеттің де алға қойған жоспарлары мен мемлекеттік бағдарламалары жүзеге асырылмақ. Қазақстан көрші мемлекеттің тәжірибесін, технологияларын, сондай-ақ инвестициясын өнеркәсіпті дамытуға салмақ. Қытайлықтардың да бізбен әріптестік орнатуға құлшынысы орасан. Елбасы Қытай Халық Республикасына барған сапарында елімізде жүзеге асырылып жатқан нұрлы жол бағдарламасы мен Қытайдың жаңа жібек жолының ұқсастықтарын атап өтті. Аталған жобалардың қосындысы екі елдің стратегиялық әріптестігін дамытуға ықпал етпек. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24 KZ сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын деген тілекпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.